дәрісінен ұралды. 18-ші ғасырдың аяғымен 19-ші ғасырдың басындағы отаршылдыққа қарсы күрес. Қазақстанның Ресейге қосылуы кезіндегі Қазақстан шаруалары қозғалыстарын зерттеушілер жалпы Ресей империясы халықтарының ұлттық азаттық күресі тарихындағы тарамның бірі деп қарайды. Алайда осы Ресейдің отарлау саясатына қарсы қазақ халқы күресінің салық бұқарасының алғашқы әрі ең маңызды қимылдарының бірі Сырым Датовтың қолбасшылығымен қозғалыс болды. Сырым Датұлының қозғалысы жалпы бүкіл кіші жүзді қамтыған болатын. Бұлының Сырым Датұлының бастаған көтерілісі ең басты оның себебі жаңағы қазақтарды жайық сыртына өткізбей оған тыйым салуы, қазақ ақсүйектерінің бір бөлігінің құқықтарына қысым жасалуы, ханның шексіз билігі және оның жақын төңірегіндегілердегі жаңағы жүзеге аспаған жаңағы себептер болған еді. Жалпы осының барлығы Сырым Датұлының көтерілісіне басталуына түрткі болатын еді. Мұнымен сонымен қатар кен өлкені Ресейге қосудың аяқталар шағында бұрық еткен 1836-1838 жылы Исатай Тайманов пен Махамбет Өтемісұлы басқарған шаруалар көтерілісіндегі бұқаралық қимылдардың отаршылдыққа және феодалдыққа қарсы бағытты жаңағы анық байқалған еді. Жалпы 36-38 жылдағы көтеріліс бұрынғы қозғалыстарға қарағанда біраз басқа жағдайда өрбіді. Бұл кезде жалпы қазақ жерінің негізгі бөлігін қосып алу аяқталған болатын. Патша өкіметінің отаршылдық саясаты барған сайын ашық сипатты ала түскен еді. Одан кейін айтқан 1822 жылғы Сібір қырғыздары туралы жарғы және 1824 жылғы Орынбор қырғыздары туралы жарғы, кіші жүзде аралық басқару жүйесі енгізу, патша әкімшілігінің қазақ жерлерін басып алуының жеңілдетуіне қызмет етті. Және қазақ руларының құнарсыз жерге ығыстыру, царизмнің екі жүзді саясаты мен осының бәрі жаңағы көтеріліске ең алдымен жаңағы отаршылдыққа қарсылыстық сипат берген болатын. Исатай алдымен жаңағы жазаушылар мен Жәңгір хан төңірегіндегі бірлескен отрядтардың күш басымдығына қарамастан көтерілістердің негізгі қозғаушы күші осы Исатайға адалдық танытқан қатардағы жаңағы қарапайым халық болды. Ал бұл аралықта жаңағы Исатай Таймановтың жасағына бастапқы кезде қосылған билер мен ағамандар келіссөздер жүргізу арқылы сатқындық жасауға дейін барған еді. Билер мен ағамандар тобының келісімпаздық позициясы едәуір дәрежеде көтерілістің жеңіске ұшырауын тездетті. Сөйтіп жаңағы Сырым Датұлы бастаған және Исатай Тайманұлы, Махамбет Өтемісұлы бастаған көтерілістер өте үлкен шығындарға ие болды. Бірақ та Қазақстанда үлкен жаңағы өзгерістерге, үлкен нәтижеге қол жеткізбеді. Дәріс номер 7. 18-ші ғасырдағы қазақ мәдениеті. 18-ші ғасырда қазақ мәдениеті өткен уақыт дәстүрмен жалғаса дамыды. Бұл көбінесе ақын-жыраулардың шығармашылығынан көрінді. Сол тарихи кезеңде елге танымал жырау бұқар жырау болды. Ол Баянауылда туып өсті. Оның жырларының негізгі тақырыбы отанға деген сүйіспеншілік болды. Халық бірлігі мен бытыраңқылық идеясына тоғысып жатты. Ол өз жырларында жоңғар шапқыншылығына қарсы қазақтың ұлт азаттық күресінің батырлары Бөгенбай, Қабанбай, Жәнібек сынды батырлардың ерлігін жырларына арқау етіп оларды Жәнібек жаңағы жастарға үлгі етті. Бұқар жырау бір орталықтан басқаратын күшті мемлекет құруды мақсат еткен болатын. Және де 300-дің басын біріктіру жолында күш қайратын сарп еткен Абылай ханның қызметін дәріптеді. Өзінің Сабалақ атты жырында Абылайдың көрегендігін жырлаған еді. Ол Абылайдың кеңесшісі болды. Оны ісімен де ақылымен де қолдап отырды. Сол уақыттағы сонымен қатар бұқар жыраудан басқа тәтті қара, эпикалық ақын Ақтамберді жырау, әйгілі шал ақын және тағы басқа жыршылар мен жыраулар халқының мұң мұқтажын жаңағы жоғары қойған ұстанымдармен танымал болды. Олар батырлардың ерлігін дәріптеді, ал ел басына қауіп төнген кезде халықты ерлікке, батырлыққа, күреске шақырған еді. Халық ауыз әдебиетінде Елім-ай, Қап қығылған, Шанды жорық сияқты туындыларға қазақ халқының жоңғарларға қарсы жүргізген отан соғысының оқиғалары баяндалды. Қазақ халқы музыка өнеріне ерекше мән берген еді. Халықтың ән-күй өнері жақсы дамыды. Сырым Датұлы
атылы көтерілісіне сырым сазы күйі арналды. Сол заманның атақты домбырашы сазгері Байжігіт халық арасында кеңінен танымал болды. Ол Ақтабан, Шұбырынды, Қайын, Соған, тағы басқа тарихи тақырыпқа арналған күйлер шығарды. Қазақ жерінің Ресейге қосылуын, елдің географиялық жағдайы мен қазба байлықтарын, экономикасын, тарихын, этнографиясын зерттеу үшін орыстардың ғалымдары мен саяхатшылары жүйелі түрде жұмыстар жүргізуіне мүмкіндіктер ашты. 1779 жылы Қазақ жеріне алғашқы ғылыми экспедициясының бірін Палас басқарып келді. Оның экспедициясының жемісі Ресей империясының әртүрлі аймақтарына саяхат атты еңбегі болды. 72 жылы Рычков, 71 жылы Қырғыз Қайсақ даласына капитан Рычков саяхатын күнделік жазбалары атты еңбегін қалдырып кеткен болатын. Дәріс номер 8. Қазақстанға Ресей әкімшілік саяси жүйесінің енгізілуі. Жалпы Қазақ жерін отарлауда Ресей үкіметі Қазақ халқының мемлекеттік тәуелсіздігін жоюды басты мақсат етіп қойған еді. Осы Қазақ хандығының басқару жүйесін реформалау арқылы жүзеге асырды. 18-ші ғасырдың 80-ші жылдарында Сырымда толы бастаған көтеріліс басында Орынбор генерал-губернаторы Игельстром кіші жүздегі хандық билікті жоюға әрекеттер жасаған еді. Ол Игельстром реформасы деген атауға ие болды. Бірақ ол жүзеге ол кезде асыра алмай қалды. Бұл саясат 19-ші ғасырдың 20-ші жылдарында қайтадан қолға алынып, өз нәтижелерін бере бастады. Сонымен Қазақ жерін әкімшілік реформалаудың жаңа үлгісі Ресейдің әкімшілік саяси басқару жүйесіне сай жасалынды. Реформа орта жүзден басталды, яғни Сібір генерал-губернаторы Спиранскийдің басшылығымен Сібір қырғыздары туралы жарғы жасалып, ол 1822 жылы қабылданды. Бұл реформа бойынша Сібір екі бөлікке, шығыс және батыс бөлікке бөлінді. Шығыс бөліктің басқармасы Иркутскте, ал батыс бөлігінің орталығы Тобольскте. Ал 1839 жылдан бастап Омбыда орналасқан еді. Батыс Сібір бөлігінде Тобыл, Томск, Омбы облыстары және Орта жүз бен Ұлы жүздің бір бөлігі енді. Батыс бөлік Сібір қырғыздарының облысы деген атқа ие болды. Жалпы жарғы бойынша, Сібір қазақтарының жарғысы бойынша, әкімшілік тұрғыда округтік болыс ауыл жүйесі бойынша бөлінді. Яғни округте 15-20 болыс болды, болыста 10-12 ауыл, ауылда 50-70 жаңағы шаңырақ, яғни үйлер кірді. Округ басшылығында округтік приказдар болды, округ приказдарды қазақтар дуан деп атаған еді. Округтерді формальды түрде аға сұлтандар басқарды, болыс басшылығына болыс сұлтаны тұрды, ал округтік приказдарға олар округтік приказдарға бағынды. Ауылды ағаман басқарды, ағамандарды 3 жылда бір рет ауыл тұрғындары сайлап, оны округтік приказ бекітті. Болыстар сұлтанға бағынды, ал хандық билігі ол кезде толығымен жойылған еді. Ал 1824 жылғы Орынбор қырғыздары туралы жарғы болса, ол Орынбор генерал-губернаторлы Эссенің басшылығымен жасалды. Орта жүзде сияқты да жаңа кіші жүзде де хандық билік жойылған еді. Кіші жүзде басқару Орынбордағы шекаралық комиссия арқылы жүзеге асырылды. Жарғы бойынша кіші жүз 3 бөлікке бөлінді. Бұл бөліктерді Орынбор губернаторы тағайындап, сұлтандар басқаратын болды. Бұл бөліктер дистанцияларға бөлінді. Дистанциялар оларды дистанция бастығы басқарды, ал ауылдарды ағамандар басқарды. Осының барлығын шекара комиссиясы тағайындап отырды. Орынбор қазақтары үшін сайлау жүйесі арнайы қамқоршы қызметі тағайындалды. Сот жүйесі Сібір қырғыздары туралы жарғыда ережелер сияқты жүргізді. Ауыр қылмыстық әскери істер соттар мен шекаралық комиссияның құзырында болды, ал маңызды төмен істері жергілікті билер соты қарайтын болды. Сөйтіп кіші жүзде де орта жүзде де осы Ресей әкімшілік саяси жүйесінің енгізілуімен жойылған болатын. Дәріс номер 9. Қазақстанның оңтүстігіндегі Орта Азия хандарының саясаты. 19-ші ғасырдың бірінші жартысында Қоқан мен Хиуа хандықтары Сыр бойында қамалдар мен бекіністерін сала бастаған болатын. Сырдария мен Қуандария өзендерінің аралығы Хиуа бақылауында болды.
ал жаңағы Қоқан жері осы қазақ жерінің оңтүстік жерінде болды. Қоқан мен Хиуа бекіністерінің стратегиялық тұрғыда ерекше орналасуы тек отырықшы қазақтарды ғана емес, сонымен қатар Сырдариядан өтетін кезде көшпелі халықты да транзиттік сауда жолдарын да бақылауында ұстауға мүмкіндік берді. Кейбір осы қазақ рулары екі жақты қысымда болды. Бірі Ресей жағынан, екіншісі Хиуа мен Қоқан жағынан, яғни оңтүстік жағынан. Кейбір қазақ руларының жайлауы Орынбор облысы өңірінде болғандықтан Ресейге салық төлесе, қыстауы Сыр бойында болғандықтан қоқандықтарға да салық төлеуге мәжбүр болды. Сондықтан да осы қазақтар бірнеше мәрте Хиуа мен Қоқан хандықтарына қарсы осы неге хандықтарына қарсы күресіп, оларға салық төлеуге мәжбүр болып отырды. Енді мысалы қазақтар 1843 жылы Сырдың төменгі ағысындағы Қуандария бекінісін қиратса, 1845 жылы көктемде 2000-ға жуық хиуалық әскери жасағын талқандаған. Осы жылы Хиуа бекінісі 5 қаланы да талқандайды. Қоқан хандығының қол астындағы аймақтар да бірнеше рет толқулар мен көтерілістер болды. Солардың ең ірісі 1812 жылы 12 мың көтерілісшілері бар Тентек Төренің басшылығымен болған оңтүстік Қазақстан жеріндегі көтерілісті айтып өтуге болады. Одан кейін 1845 жылы сыр қазақтары да қоқандықтардың Жүлек және Қорған Тұрсынбай бекіністерін басып алды. 1858 жылы наурызда Әулиеата аймағында қазақтардың қоқан үстемдігіне қарсы ең ірі көтерілісі басталды. Көтеріліс өте кең ауқымды, яғни Шымкент пен Пішпекке дейінгі аралықты қамтиды. Көтерілісшілер Пішпек пен Шымкент маңында қоқандықтарға күшті өз қарсылықтарын көрсеткен еді. Сөйтіп Әулиеатаны қоршап алды, бірақ олар шешуші жеңістерге қол жеткізе алмады. 1858 жылы мамыр айында көтерілісшілер Созақ, Мерке, Шолақ, Қорған бекіністерін басып алып, жаңа Қорған мен Түркістанды қоршауға алды. Қоқан әміршісі Худаяр хан өз жағына қазақтардың беделді ру басыларын тарта отырып, көтерілісшілердің қарсылығын әлсіретуге қол жеткізді. Жалпы осылайша негізгі көтеріліс ошақтары басылған еді. Дегенмен бұл көтерілістер осы ұлы жүздегі қоқандықтардың билігін әлсіретіп, Ресейдің қазақ жерінің оңтүстігіндегі әскери қимылдарын белсендірек жүргізуге жаңа жол ашқан болатын. Дәріс номер 10. 19-шы ғасырдың бірінші жартысындағы ұлт-азаттық қозғалыс. Исатай Тайманов пен Махамбет Өтемісұлы басқаруымен болған көтерілістер қазақ халқының ұлт-азаттық күресінде осы олардың маңызы зор. 1801 жылы Еділ мен Жайық өзені аралығында Бөкей хан бастаған 5000 қазақ ұлысы қоныстанды. Бұл ішкі орданың құрылуына бастама болды. 1730 жылдардың аяғына таман онда 20 мыңға жуық шаруашылық және 80 адам болды. Жер мен жайылымдар біркелкі бөлінбеді. Аз ғана мерзімнің ішінде 3-тен 2 жер бөлігі қазақ феодалдары мен орыс помещиктері Исуповтардың жеке меншігіне берілді. Жәңгір хан осы өзіне 400 мың десятина жерді иемденіп алды. Әсіресе бөрісте сұлтандық титулы жоқ ханның туысы Қаралы Қожа Бабажанов жақсы қамтып алды. Помещиктерден жалға алынған жер үшін ол ақы төледі. Содан соң осы жерде мал бағуға рұқсат етілді. Рұқсат етілетін жаңағы осы қазақ ауылдарының жалға беру ақысын жинатып, түрлі салықтар енгізіле бастады. Ішкі ордада көтерілістің алғашқы толқыны 27-29 жылдары болып өтті. Қазақ ауылдары Оралдың арғы жағына қайта оралды. Өтер жер дағдарысы, салықтың езгі, түрлі жер кескінділері, феодалды қырқыстар осы 1836 жылғы көтеріліске алып келген еді. Көтерілісті батырлар Исатай Тайманов пен Махамбет Өтемісұлы бастаған еді. Исатай Тайманов осы 1791 жылы дүниеге келіп, 1880 жылы, 8 жылы Исатайдың руы ішкі ордаға көшті. Сөйтіп осы ол 21 жасынан бастап беріш ішіндегі Жайық руының старшыны болып тағайындалған еді. 1836 жылды ақпанында қазақ халқының Жәңгір ханға қарсы ашық күресі басталды. Оған сылтау болған Исатайдың хан ордасына шақырылуы еді. Ол барудан бас тартты. Өзінің ауылдарын қыстаудан көшіріп алып, көтерілісшілердің үлкен лагерін жинады.
хан мен оның айналасындағылар жала жабуға көшті. Барымта кезінде осы біреулер Бақтаншы шалды өлтірген болатын. Сөйтіп жаңағы 36-37 жылы Жәңгірге арыз шағымдар мен петициялар жазуды Исатай халық алдында хан мен оның айналасындағылардың саясатын әшкерлеу үшін пайдаланды. Исатай халық көп жиналған кезде қолхатпен арыз берді. Бұл арыз ханның атынан 12 күн ішінде қарастыруға уәде берді. Бірақ бұл 12 күн ішінде ештеңе өзгермеді. Халық алдында хан қара бет болып қалған еді. Сөйтіп 37 жылдың басында көтерілісшілер қимыл шебін кеңейте түсті. Олар күзде ірі байлардың ауылдарында шабуыл жасады. Көтерілісшілердің қалың қолы осы хан ордасына жақындай түсті. Исатай орданы күшпен басып алғысы келмеді. Және де көтерілісшілер Жәңгір ханнан өзінің айналасындағылардан қараушы қожаны шетке түді, билікті рус старшындардың қолына беруді талап еткен болатын. Сөйтіп жаңағы 1838 жылы 12 шілдеде Қиыл өзенінің бойында көтерілісшілердің жазалаушылармен қақтығысы болып өтті. Осы қақтығыста Исатай мерт болды. Исатай мен Махамбет бастаған көтеріліс басып жаншылған соң далада жаңағы азын-аулақ топпен жасырынуға тырысқан қалғандарын қатан қуғындау басталды. Көбін жаңағы таяқтап, каторгалар жұмыстарған жаңағы жіберуге үкім шығарды, мүліктерін тәркіледі, мәңгілікке басқа жаңағы қонысқа аударып жіберген еді. Исатай мен Махамбетұлы бастаған көтерілістің негізгі қозғаушы күші көп жағдайда оның бағыты белгіленген кедейленген көшпенділер еді. Бұдан басқа жаңағы 1837-47 жылдары кенесары Қасымұлы бастаған көтерілістер болды. 1839-40 жылдары жаңағы кенесары Қасымұлы жазалаушы отрядтарға қарсы нәтижелі шайқастар жүргізген болатын. Кенесары Қасымұлының көтерілісінің басқа көтерілістерден ерекшелігі ол жаңағы бүкіл 300-ді қамтыған еді. Сөйтіп кенесары жаңағы екі майданда да бірдей соғыс жүргізуіне тура келді. Солтүстікте патша үкіметіне қарсы және оңтүстікте қоқан билеушілеріне қарсы соғысып жатты. 1841 жылы тамызда кенесары әскери қоқан хандығының қол астындағы Созақ, Жаңақорған, Ақмешіт, Жілек бекіністерін қоршауға алды. 1841 жылы қыркүйекте қазақтың 300 өкілдерінің Ұлытауда өткен құрылтайында кенесары бүкіл қазақ ханы болып жарияланған. Ол бұдан кейін жаңағы Қазақ хандығына кенесарыдан кейін хан сайланмағаны бізге белгілі.